Италияда макаронды паста деп атайды. Бұл макаронның ұны деген мағынаны білдіреді. Егер жыл сайын Италиядағы халықтың жейтін макаронын бір түзу сызықтың бойына қойса, оның ұзындығы 600 миллион километр болатын еді. Ал бұл дегеніңіз жер шарын 15 мың рет айналып шығуға жетеді. Жер бетінде макаронның 400-ден 600 түрі бар. Макарон өндіретін мекемелер өте көп. Макаронның да төл мерекесі бар. 25 қазан. Макарон тағамдары құрамында белогы көп, жоғарғы сортты ұннан жасалады. Макарон тағамдары түтікшелі, макаронда рожки, фигуралы, алфавит, жұлдызшалар, қауашықтар, құлақшалар, шауашықтар тәрізді. Ал вермишельдер кәдімгі жұқа және өрмек бантиктер тәрізді. Кеспе сияқты түрлері болады. Макаронның дәмді қасиеттері ұзақ сақталады. Өте жұғымды әрі тез, оңай дайындалады. Макаронның тағамдарын қайнаған тұзды суға салып тез пісіруге болады. Макарон жабысып қалмас үшін суық сумен шаяды немесе бірден май салады. Ірі макарондарды шамамен 25-30 минут, кеспені 15-20 минут, вермишельді 12-15 минут, ал ең жіңішке вермишельдерді 5-10 минут пісіреді. Піскен макарон тағамдарына сары май салады, үгітілген сыр сеуіп, помидор, көкөніс, ет өнімдерін қосады. Сондай-ақ жұмыртқа, томат та қосып пісіруге болады.